Сәлеметсіз бе? Сәлемет пе, айналай. Наурыз мерекесі құтты болсын. My daughters are going to love this. Шашуым ғой, үйлеріңде береке, бірлік, амандық болсын, жақсылық болсын. Өмізге қош келдіңіз, Ғазиза апай. Рахмет. Рахмет. Алма ағаштың гүліндей ай, текеметтің түріндей ай. Өтіп дәурен бара жатыр, сізбен бізге білінбей ай деп мен сияқты апалар өлең айтады. Ғазиза, thank you so much for coming to our home today to share Наурыз traditions with us. Ой, рахмет, айналайын, мына Наурыз мерекесіне үйлеріңе шақырғандарыңа. Мен де өте қуаныштымын. Наурыз деген енді ол біз үшін ерекше мереке. Өйткені Наурызда, Наурыз айында бүкіл дүниеге жан бітеді. Жерге көк шығады. Наурыз is rich in tradition and meaning. And even көже has its own philosophy, right? Дұрыс айтасың. Көженің орны ерекше. Көрші көлемді туған туысқанның бәрін шақырып, амандасып, ренжіткені болса бір-бірінен кешірім сұрап, бір ғажап күйге енеді. Міне, Наурыз көженің сондай қасиеті бар. Керемет, one meal carries so much meaning. Керемет болса сен маған көмектес қазір, міне. Ағы бардың бағы бар дейді, айран қосамыз. Ағы бардың бағы бар, түсіндің бе? Ахың бардан? Бағы бар. Бар ба? Ахың бардан? Ағы бардың? Ағы бардан? Бағы бар. Бары бар. Міне, сенің де бағың көп болады. Олай болса міне қи. Қия ғой, қи, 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 қи. Жарайды, болды. Мен енді сені араластыршы. Болды, жарайды. Мен саған қазір көжені қиып берем, дәмін көресін сосын. Міне. Рахмет. Өте дамды. Сенің мемлекетің мен менің мемлекетім өте тату тәтті өмір сүріп, адамдар осылай бір-бірімен араласып, еліміздің жетістігін айтып, сен жұмысыңда үлкен бақытқа, билікке жет жан. Балашағың қызығын көр, рахмет шақырғаныңа мені. Ғазиза, thank you for your warm wishes. And I want to wish you a very happy new year, health and prosperity. Рахмет, айналайын, рахмет.